Осыдан 4-5 жыл бұрын Алланың қалауымен Қытайда болдым. Сөйтіп сол жақта бір жамағатпен жолықтым. Қараңызшы. Ол кісілер айтады, Қазақстанда бір Абдуғаппар деген ұстаз бар екен. Біз оны жаңа интернеттен тыңдаймыз дейді. Және жылына сол ақша жинап ауылымыздан бір адам, екі адамды сол жерге сол кісінің сабағына қатысуға жіберіп отырамыз дейді демалыстарда. Сол жақтан бізді оны көру бізге, оның алдында отырып бір уағызын тыңдау бізге арман дейді. Кеше жаназасында болдық Алланың қалауымен. Еліміздегі жігіттерге Алла разы болсын дегім келеді. Бір жағы, жаңағы жерлеп жатқан кезінде адамдар сеткаға жармасып қайтпайды. Қайтпай тұр да, қимайды, кетпейді. Бірақ екінші түйген ойым, біз тірі күнінде солай іздемедік қой. Тірі күнінде қадірін білмедік қой алтын адамдардың. Абдусаттар ұстазымыз, Алла рахметін алсын, дүниеден қайтқан кезде ұстаздарымыз айтып еді, «Ей, қандай адам кетті, қадірін білмедіңдер» деген кезде бәріміз, «Иә» деп сол кезде түсініп қалып едік. Бірақ алдымызда барларда бар еді ғой қадірін білуге болатын. Солардың да қадірін біле алмай, мен айтамын да, ол қабірдің басында сен түнімен тұрғаннан не пайда, сен енді қайтып көре алмайсың. Бірақ өзіміз қараңызшы, шын мысал айтайын. Мына Шымкентке, мына жерге мешітке келіпті десе, екінші мөлтек ауданда отырып бармай қоя салатын едік қой. Қадірін білмедік қой. Кеткеннен кейін барып қадірін біліп жатырмыз енді. Абдуғаппар ұстаздың қасында көп жүріп көрдік. Адамдар ойлайды ол кісіні, өте қатал, адамға қатты сөйлейді деп ойлайды. Жоқ, өмірде ол кісі өте жұмсақ. Біздің қасымызда қанша отырды, біз кімбіз ол адамның қасында? Ол кісі бізге сіз деп сөйлейтін. Және бүйтіп айтатын, адамдарға өте жұмсақ болыңдар. Мұсылман бауырларыңа өте жұмсақ болыңдар. Ертең қияметте сұраласыңдар олардан. Олар сендерден ақылар жайлы сұрайды. Өте жұмсақтыққа шақыратын және өзі де адамдар ойлағандай емес ол кісі. Үлкен, ауыр сөйлегенге ол қатал адам деп ойлайды ғой. Өте жұмсақ кісі болатын өмірде. Алла рахметін алсын. Және де айтарым, бауырлар, әлі егер шынымен осы жолы түсінген болсақ, бір ғалымды жоғалтқанымызды, қадірін енді біліп жатқан болатын болсақ, әлі көзі тірі ұстаздарымыз бар. Солардың қадірін білейік. Барайық, алдарында отырайық. Не дейді? Ғалымдардың алдында отырған уақыт сіз үшін қияметте жақсы куәлігінен басқа ешнәрсе болмайды. Тек жақсы куәлікке ғана жарайтын жерлер болады. Бар ұстаздарымыздың қадірін білейік. Әр адамның орны бар. Әр адамның орны бар. Ешкімді мынау кім екен демеңіз. Ол орын босаған кезде білінеді. Қайдан білесіз? Сіз бір ауылда жүрсіз, бір адамды менсінбей қарайсыз. Бірақ қайдан білесіз? Сіз өлерде сіздің аузыңызға сол адам құятын шығар суды. Мен өзім ажал құшып жатқан адамның алдында отырып көрген. Расы. Қараңызшы, өмірде ең қымбат адам кім десе, өлейін деп отқан кезінде аузыңа су құйып отқан адам бар ғой. Ең қымбат, ең жақын адам сол болады. Өмір бойы араласқан адамдар емес. Ал дүниенің ең қымбаты не болады десеше, анау сіздің аузыңызға бара жатқан қасықтағы су бар ғой. Осы қасықтағы су төгіліп қалмай аузыма келсе екен деп, сіз үшін ең қымбат нәрсе, қазірге қадірі жоқ қасықтағы су болады ең қымбат нәрсе. Қараңызшы, бір қасықтағы судың қадірі сондай болатын болса, еліміздегі болып жатқан індеттен кетіп жатқан талай адамдар, әрқайсысы қадірлі адамдар еді ғой. Бірінің әкесі, бірінің баласы, бірінің бауыры. Қараңызшы, Абдуғаппар ұстаз қайтыс болған кезінде Өзбекстанның жігіттері, Қырғызстанның жігіттері, Россияның жігіттері жылап хабарласып көңіл айтып жатыр. Алла рахметін алсын, ұстазымыз өте керемет. Мен талай дастархандас болдым. Еш уақытта дүниемен миы ашыған адам емес. Қай жерде отырамыз? Медресенің жұмысы, шәкірттердің жұмысы, қажылық деген нәрсе. Қайтсек медресені көбейтеміз, қайтсек бала көбейтеміз. Мына агротымды егіп алсам, бір магазин ашсам деген сияқты дүниеуи нәрсе ол кісіден естімеппін мен. Шынымен айтайын да, ол кісінің бүкіл өмірі дінге арналған деп мен айта аламын да. Өйткені мен қасында өте көп жүріп көрген адаммын. Алла тағала осындай ұстазды бізге тағы нәсіп етсін. Шынымен айтайын, ол кісі қатты айтты деп айтуы мүмкін. Бізге сабақ үйретті ғой. Ол кісінің әкесі, Алла рахметіне алсын, ол кісіні былай үйретеді екен. Ей Абдуғаппар, бір Құдайдан қорқуды үйрен дейді екен. Бір Құдайдан қорқып үйрен дейді екен.
Бірақ ол кісі оны өмірінде дәлелдеді. Талай уағыздарда біз өкінішке орай кейбір кезде алдымыздағы адамдарға қарап жаңағы айтуға қорқып сескеніп отыратын жағдайлар болады. Ол кісі тіке айта алатын, шындықты айта алатын адам тұғын. Ондай адамдар өте сирек. Ол кісі өз айтатын, бізге әкеміз бір Құдайдан қорқуды үйреткен деп, бізге де соны өсиет ететін. Өздеріңіз көрдіңіздер ғой қандай адам еді. Шындықты бетке айта алатын адам сол кісі тұғын. Әбдісаттар ұстаз айтады екен, "Ей Абдуғаппар, адамдар сені жек көріп кететін болды ғой. Болды қойсайшы енді, жұмсарсайшы." Сонда ол кісінің айтқан бір сөзі бар екен. "Ей Абдісаттар ұстаз, қарға болып үш рет шұқығанша, қыран болып бір рет шұқиында" деген. Бұл кісі шынында да қыран. Арлан адам еді ғой, арлан адам еді ғой. Алла рахметіне алсын. Барымызды қадірлейік. Өлгеннен кейін жылаудың жақсы ғой, дұға қыларымыз, басқа қыларымыз, бірақ өлгеннен кейін өкінгеннен гөрі тірі күнінде әр адамның қадірін білейік дегім келеді.